Көксерке балығы Европада Ресей территориясына еліміздің Арал, Сырдария, Жайық, Балқаш-Алакөл, Ертіс бассейндерінде кеңінен таралған. Европада бұл түрді зандер деп атайды. Қазақстан аумағында Арал өңіріндегі тұрғындар тісті деп атайды. Көксеркенің популяциясы су айдындарында, судың табаны қатты, құмды аймақтарында шоғырланады. Әдетте үйір мен қозғалатын торта, тран секілді балықтардың артынан көшіп қонып жүреді. Себебі бұл балықтар көксеркенің негізгі қорегі болып табылады. Көксеркенің ең ірі дарақтары 16 жасты құрайды. Бұл дерек Арал теңізінде тіркелген. Қазақстанның ең ірі су айдындарында 12 жасқа дейінгі ересек дарақтар қазіргі уақытта өте сирек кездеседі. Көксерке наурыз-сәуір айларында уылдырық шашады. Бұл уақытта су температурасы 12-18 градусқа сәйкес келеді. Көксеркенің аналықтары тіршілігінің 3-ші жылында алғаш рет уылдырық шашады. Ал аталықтар аналықтарға қарағанда 1 жылға ерте жетіледі. Көбеюі алдында аталықтар ұялар дайындайды. Аналықтар осы ұяларға уылдырық шашады. Көксеркенің аталықтары ұядағы ұрықтанған уылдырықтарға қамқорлық жасайды. Яғни олар уылдырықтарды әртүрлі су жануарларынан қорғап тұрады. Бұл кезең 4-5 тәулікке созылады. Бұл балықтың еті майсыз құрғақ болып келеді және адам организміне қажетті дәрумендерге өте бай. Осыған сәйкес Европа елдерінде өте жоғары сұранысқа ие.